я представлю наших сегодняшних гостей. Сегодня мы поговорим о теме Тоғыз құмалақ. Весь первый час посвятим этому, нашей национальной игре. Алмагуль Ибрагимова, куратор, Леонид Парфеевич, старший тренер по Тоғыз құмалақ спортивной школы Олимпийского резерва номер 2. И Малика Асимханова, ученица 7 класса Назарбаев интеллектуальной школы. Доброе утро. Как настроение? Ну, не волнуйтесь, не переживайте. Что первый вопрос, который бы хотела задать, наша дорогая Малика участвовала на чемпионате Азии, да, по Тоғыз құмалақ. Да. Вообще занимаешься с 8 лет. Как мы уже выяснили до программы, мы пообщались с Маликой. Да. Расскажи, пожалуйста, поподробнее о чемпионате. Сколько стран участвовало, сколько было участников. Все поподробнее. Нам очень интересно и, главное, интересно нашим телезрителям. Чемпионатта 10 шақты ел қатысты. Чемпионат өте тартысты болды. Маған чемпионат өте ұнады. Чемпионатта өте тартысты ойындар болды, және де бұл маған көптеген эмоция сыйлады, я. Ну, ты же не просто участвовала, ты завоевала серебряную медаль. Да. Покажи, пожалуйста, эту медаль. Все хотят ее увидеть. Вот, дорогие телезрители, вот какие успехи достигают наше молодое поколение. Так, ну и, конечно же, вопрос, несомненно, тренеру. Как вот ваша ученица, как вот происходят вот эти вот тренировки, как вы готовите к таким большим соревнованиям? Ребят, тут расскажите поподробнее и о самом чемпионате. Ну, для того, чтобы хорошо научиться играть, нужно потратить очень много времени. Малика ко мне пришла еще в 2016 году. Она была самая молодая, самая умная среди учениц, но у нее, я сразу заметил, был характер. Она старалась всегда добиваться успеха. И это нам помогало. И вот на протяжении 5 лет, год за годом, ее результаты постепенно росли. К сожалению, вот 2020 год из-за карантина мы потеряли, нигде не участвовали. Но в этом году, когда карантин отменили, стали проводить международные соревнования. В этом году в нашей стране был проведен чемпионат Азии по Тоғыз құмалақ. И благодаря директору нашей школы Сулеймену Марату Хасенгазиевичу спортивная школа выделила средства, и Малика поехала туда на соревнования, приняла участие. И, как мы видим, она достойно выступила, привезла оттуда медаль. Соревнования проходили там по 3 возрастам, значит, до 14 лет. До 19 молодежь и старше, взрослые уже. Несмотря на то, что ей 12 лет, она, выступая в возрасте до 14 лет, сумела завоевать там серебряную медаль. То есть это говорит о том, что у нас очень перспективная молодежь, и мы надеемся в будущем на ее высокие результаты. Она также, выступая на чемпионатах Казахстана, стабильно показывает там высокие результаты, завоевывает медали. Сама по себе эта игра очень интересная. Она также развивает логику, математическое мышление, и тем более необходима усидчивость, терпение во время игры. Когда я начинаю малышей, когда приходят ко мне, мы сразу учимся более внимательно относиться к каждому решению. Это так же, как по математике, решаете свои задачи. Но здесь необходимо постараться понять суть игры. Тогда будет гораздо легче прогрессировать там. И, как видите, мы нашли с ней общий язык. Каждый ученик – это своеобразный человек. И каждому нужно подходить индивидуально. И я вот наблюдаю за своими учениками. Один, допустим, так усвоил материал, другой по-другому. И мне приходится, как говорится, подбирать именно то, что им поможет быстрее расти в их спортивных результатах. Ну, с какого возраста
желательно, заниматься, да? лучше заниматься? Ну, я считаю, что вот в возрасте, если 5-6 лет у ребенка проявляется интерес к интеллектуальным играм, то родители могут уже приводить к нам. Наша спортивная школа номер 2 Олимпийского резерва, там занятия проходят бесплатно, поэтому родители могут приводить своих детей, если у них есть желание там. Мы занятия проводим и с утра, и после обеда там, пожалуйста, пусть приходят. Мы их будем учить. Если у детей есть желание, задатки, они могут продолжить свою спортивную карьеру, добиваться высоких результатов. Вот, допустим, если мы будем дальше прогрессировать, на следующий год уже, допустим, чемпионат Азии будут проходить за рубежом, в Турции. И это также будет интересно людям, занимаясь спортом, в то же время выезжать за границу, смотреть весь мир, да, это столько новых эмоций, впечатлений привозить оттуда. То есть все закономерно. Чем больше человек работает, тем выше его результаты. Да. Ну вот, Малика, в 2017 году тебе был присвоен разряд кандидат мастера спорта. Вау. Вот только что Тренер сказал, что с 2016-го она начала заниматься, а уже на следующий год уже получила кандидат мастера спорта. Это здорово, я считаю. Өте үлкен жетістік. Малика, өзіңе сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл сайыс қай мемлекетте өтті және өзіңе қызық болған, қиын болған қарсыластарың бар ма ішінде? Негізі бар. Осы Азия чемпионаты Ақтөбе қаласында, Қазақстан Республикасында өтті. Қарсыластар өте тамаша ойнайды. Мықты ойнайтын қарсыластар Қазақстаннан болды. Олар өте жақсы ойнайды. Мен 7 ойыннан 6 ұпай жинадым. Қазақстаннан бір қарсыласқа ұтылып қалдым. Ол қыз Қызылордадан. Ол өте жақсы ойнайды. Және ол да орын алды. Маған өте ұнады. Жалпы бұрыннан таныс па едіңіздер ол кісімен? Негізі жоқ. Осы жарыста ғана таныстық. Өте тамаша қыз, өте жақсы ойнайды. Күшті. Ну давай поподробнее поговорим о игре. Как вообще на начало ее и развитие этой игры очень интересно. Как вы начинаете? Негізі тоғызқұмалақ ойынында арнайы тақта қолданады. Осы тақтада 9 отау болады. Осы 9 отауда әр қайсысында 9 құмалақтан болады. Сонда қарсыластар 2 адам бір-біріне қарама-қарсы отырып ойнай бастайды. Ойнағанда әр отаудан 9 құмалақты аласызды, бір құмалақты сол отауда қалдырып, сол құмалақтармен жүресіздер. Сонда қай отауға келеді, егер де құмалақтар ан жерде получается жұп болса, саны жұп болса, сонда сіз оны алып кете аласыз. Сонда сіз өз отауыңыз, получается, өз қазаныңызға саласыз. Ойын басында 2 үлкен отау болады. Олар қазан деп аталады. Сол қазанға сіздер осы жұп алып кеткен құмалақтарды сіздер соның ішіне саласыздар. Сонда ойын соңында егер де сізде немесе өзіңіздің қарсыласыңызда 82 құмалақ жиналса, сіз немесе қарсыласыңыз ұтты деген мағынаны білдіреді. Ал егер де қарсыласыңызда да сізде де 81 құмалақтан болса, онда сіздерде ешкім ұтпады, сонда сіздерге жарты ұпай береді. Сонда бір ұпайды сіздер екіге бөліп аласыздар. То есть нужно постараться сохранить и свои құмалаки, и забрать у соперника. Да, здорово. Вот почему вот именно ты выбрала вот данную игру? Осыған қызығушылық неден пайда болды? Ең басында мен негізі ата-анам мені шахмат үйірмесіне алып келген. Бірақ менің тренерім мен, получается, советоваться еткенде, ақылдасқанда,
шахмат ойыны өте қиын болғандықтан тоғызқұмалақ ойынын маған стало более интересно. Да, стало более интересно, қызықты болды, және де осы ойынды маған ұсынды. Осы ойынның ережелері оңай, және де бұл ойын өте қызықты. Сондықтан да осы ойынды мен ойнай бастадым. Осы ойын маған қатты ұнағандықтан менің қызығушылығым артты. Сондықтан мен осындай жеңістерді ұтып алдым. Осы ойын өте қызықты, маған ұнайды. Ну вот тут еще одна награда у меня. Расскажи поподробнее сейчас дорогим телезрителям покажу. Это в городе Павлодар, да? Я. Павлодарской области. Что там проходило? Что это? Что за событие такое? Павлодар қаласында осы жылы Самарқа Самалы деген газетіне арналған жарыс ұйымдастырылған болатын. Ол әр жылы күзде өткізіледі. Осы жарысқа біз ылғи барамыз, және де осы жарыста республиканың әр қалаларынан, облыстарынан балалар келіп, тоғызқұмалақ ойнаймыз. Бұл жарыста әр облыстардан өте көп балалар келеді. Солармен бірге біз тоғызқұмалақ ойнаймыз, жарыс өткізіледі. Сол кезінде мен осы жылы 3-ші орынды ұтып алғанмын. То есть это своего рода, это и тренировка такая, да? Чтобы немножко так вот, не только это. Спортсменам же это всегда что? Тренировки, тренировки и тренировки. Это каждодневные, еженедельные, ежемесячные. Тут не нужно бросать это, да, это дело. Тут нужно совершенствоваться еще больше, еще больше. Но вот опять вопрос тренеру. Насколько вот на сегодняшний день данная наша национальная игра развита? Ну, в данный момент можно уверенно говорить, что вот по результатам, которые прошли на чемпионате Азии, спортсмены Казахстана доминируют во всем мире. Там. На следующий год будет проводиться чемпионат мира. Надеюсь, наши спортсмены также будут радовать нас. И мы хотим, чтобы наша молодежь также заявила себе и могла туда попасть. Но для этого, к сожалению, необходимо показывать высокие результаты на отборочных соревнованиях, имеется в виду чемпионат Казахстана. Поэтому мы будем проводить сборы, чтобы наши дети лучше подготовились, максимально использовать каникулярное время, чтобы, как говорится, не отрывать их во время учебы. Вот сейчас сколько у вас учеников по тоғызқұмалақ? Сколько занимается? И вот как Малика, в нашей школе в данный момент на 143 человека занимается тоғызқұмалақ. Из них 19 детей показали результат кандидата в мастера спорта. И одна девочка в этом году стала чемпионкой Азии. Она получила звание мастер спорта. То есть в этом году мы сделали большой шаг, имеется в виду, по нашей области. Мы вышли, если раньше, допустим, когда мы начинали в 2016 году, по уровню, допустим, результатов наша область где-то занимала 10-11 место. После окончания этого года мы уже по количеству медалей поднялись среди областей на 4-е место. То есть у нас явный прогресс идет. Так что лидеры не могут спать спокойно, потому что они знают, что соперники дышат им в затылок. Обязательно, конечно. В спорте всегда тогда выше, сильнее, быстрее. Да, когда есть конкуренция, намного быстрее развиваются наши дети. Ну вот, Малика, вот расскажи, как проходят твои тренировки, и ты учишься в школе, это, естественно, школьная программа. Насколько ты все успеваешь? Это же и домашние уроки, это занятия, это еще какие-то дополнительные. Плюс, конечно же, тебе же не нужно останавливаться на месте, тебе нужно развиваться по тоғызқұмалақ. Как ты все это успеваешь, твой вот график? Таңертең сағат 8-ден бастап біз тағы да бір баламен бірге тоғызқұмалақ үйірмесіне барамыз. Сонда біз тренермен және де сол баламен бірге тоғызқұмалақты ойнаймыз. Және де жаттықтырамыз өзіміз деңгейімізді. Сол кезінде біз жаңа дебюттарды үйренеміз, өзіміздің тоғызқұмалақ
ойнаудың деңгейін көтереміз. Сонда сағат 8-ден 9:30-ға дейін біз осы тоғызқұмалақ үйірмесінде боламыз. Одан кейін бізде сабақ басталады. Біз сағат 4-ке дейін сабақта боламыз. Одан кейін үйге барып, үй жұмысын орындаймыз. Вообще в неделю сколько раз проходят у тебя тренировки по тоғызқұмалақ? Тоғызқұмалақтан аптасына 3 рет, жоқ, 3 рет, получается, 3 рет барып отырамын. Және де демалыс күндері, суббота және де сенбі және жексенбі күндері мен тоғызқұмалақ үйірмесіне таңертең барып жүремін. То есть и в выходные дни тоже занимаешься по утрам, да? Тамаша, енді өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр, осы мектептегі үйірмелер жайлы айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Алмагүл Мерғазықызы. Осы Назарбаев зияткерлік мектебінде педагог ұйымдастырушы куратормын. Енді мектебімізде оқушының дағдысын қалыптастыруға, өз бетінше дамуына көмектесетін бірден-бір осы үйірме жұмыстары. Мектебімізде осы 30-дан астам жаңағы спорттық, шығармашылық, эстетикалық бағыттарда үйірмелер жұмыс жасайды. Мысалы, атап айтатын болса, хор, домбыра, Википедия үйірмелері, оқушылар өздері ұйымдастыратын үйірмелер бар. Сондай-ақ жаңағы 7-ші сыныптарды бейімдеуге арналған шығармашылық сенбі жобалары. Осындай еріктілер тобы жаңағы клубтары, осындай көптеген клубтар бар. Бұлардың барлық оқушының қабілетін дамытуға өте көмектеседі. Мысалы, домбыра үйірмесінің қатысушылары әрбір жыл сайын дербес білімі беру ұйымы, осы Назарбаев зияткерлік мектептері ұйымдастырып отыратын желілік домбырашылар флешмобы, жаңағы ұлы дала мұрагерлері флешмобына жыл сайын көптеген оқушылар, мысалы, биылғы жыл ғана 70-дей оқушы қатысты. Осы карантин уақытына дейін одан да көптеген оқушылар қатысқан болатын. Сонымен қатар осы зияткерлік жаңағы ойына, жаңа шахматпен тоғызқұмалақ үйірмесі деп айтатын болсақ, мысалы, шахмат үйірмесінен де осы бірінші дәрежелі спорт шебері атағын алып отырған Қаймолдин Аружан деген оқушымыз атап айтуға болады. Ал енді тоғызқұмалақ бұл ұлттық ойынымыз деп айтамыз. Сондай-ақ бұл түркі тілдес елдердің де ойыны екен. Көне түркі жазба ескерткіштерінде осы тоғызқұмалақ туралы жазылып өткен екен. Сонымен қатар ұлы Абай атамыз осы тоғызқұмалақты сүйіп ойнатты. Ол кісінің, мысалы, тоғызқұмалақ тақтасы күні бүгінге дейін Абай мұражайында сақтаулы. Сонымен қатар осы Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин өзіміздің жаңағы ғұлама аталарымыз осы тоғызқұмалақты сүйіп ойнаған екен. Міне осындай ойынды біздің оқушымыздың арғарай насихаттап, осыдан бір жетістікке жетіп жатқандығы бізді өте ерекше қуантады. Енді Малика осы іріктеу емтиханынан өтіп, біздің мектебімізге биылғы оқу жылында 7-ші сыныпқа қабылданды. Өте қабілетті, белсенді оқушы, сүйіп оқитын, жаңағы физика, химия пәндерін сүйіп оқиды. Осы Маликаның өте қабілеттілігіне осы тоғызқұмалақ ойынының әсері бар деп ойлаймын. Тоғызқұмалақ өйткені дарынды, жаңағы ақыл ойға құрылған ойын ғой. Сондықтан осы сабағына да үлкен әсері бар. Осы уақытын тиімді пайдаланады Малика. Өзінің белгілі бір жоспары бар, жаңағы әрбір күнді өзі жоспарлап тастаған, сол бойынша жұмыстар атқарады. Ну и, конечно же, Малика, хочется спросить, какие у тебя планы на будущее? Болашақта мен спорт шебері атағын алғым келеді. Сондықтан мен және басқа балалар осы дүниежүзілік тоғызқұмалақ жарысына және де тағы да Азия чемпионатына дайындаламын. Ну вот во время паузы мы узнали, что ты еще и занимаешься творчеством, успеваешь, да? Танцами.
Как ты все это успеваешь? Негізі бұл өте оңай. Сонда таңертең мен тоғызқұмалаққа барамын, сабаққа қатысамын, және сағат 4-те сабақ біткеннен кейін бізде үйірмелер өтеді. Сол жерде біз үйірмелерге барамыз, хорға, хореографияға және де тағы да басқа үйірмелерге. Так что все можно успеть, да, скажем, при желании. Ну и какие планы на будущее в плане обучения детей и дальшего прогресса их, да? Ну, здесь вот этот год показал, что кто много работает, тот обязательно добьется успеха. И вот яркий пример тому, что вот одна из наших учениц, Исахан Аяна, стала чемпионкой, мастером. Она яркий пример, и остальные дети будут стараться, надеюсь, достичь ее уровня, там, также добиться высоких результатов. Что хочу пожелать родителям и детям. Правила игры Тогус-Кумалак очень простые. Дети практически за один урок правила осваивает. И потом уже, если ребенок проявляет интерес, он начинает как можно быстрее расти. Мы приглашаем всех желающих. Занятия у нас абсолютно бесплатные, практически любой возраст. Кто хочет, может приходить. И вместе мы добьемся высоких результатов. Это поможет не только в спорте, это очень интеллектуальная игра, развивает математические способности. Как говорит один мой знакомый, Тогус-Кумалак – это казахская математика. Там нужно очень много считать, и все это надо делать в уме. Так что, если вы придете к нам, запишите на наш кружок, вы ничего не потеряете, наоборот, вы только выиграете. Замечательно. Все, большое спасибо. Енді менің айтарым осы әрбір оқуға белсенді жаңағы сабағын жақсы оқитын оқушы үйірмеге қатысуы жақсы белсенділігі осының барлығына ең бастысы уақытты жоспарлы түрде пайдалану керек. Уақытты жоспарлай білсе, ол оқушы барлығына үлгереді деп ойлаймын. Как наша Малика вот хорошо распределяет свое время, действительно, да. Огромное вам спасибо за участие в нашей программе. Малика, тебе хочется пожелать не останавливаться на достигнутом, развиваться дальше, все свои планы в новом году все приобрести, достичь. А ты огромная молодец. Я думаю, что дорогим телезрителям очень приятно смотреть на таких гостей, на нашу молодежь, которая развивается, да, и развивает, кстати, национальные игры. С помощью тебя-то вот и традиции, это же традиция наша национальная игра. Да. Огромная умничка, молодец. Спасибо тебе большое.